Әндер, би, стильдер бәрімізге өткенді еске түсіретін болады. Бүгінгі кеш сіздерге естен кетпес қуаныш сыйлайды деп сенеміз. Бүгін біз бірінші рет осы жерде ретро би ұйымдастырып жатырмыз. Ол бидің мақсаты үйде отырған апаларымыз бар, аталарымыз бар. Кешкі шейін немеренің жанында, бала шағаның жанынан шыға алмай, үйдегі жұмыс бітіре алмай шапқылап жүрген адамдарға кішкене бір көңіл күй сыйлайық деп ретро би ұйымдастырдық. Бүгінгі кеш өте керемет өтіп жатыр. Мәдени шаралар осындай көп болсын. Өте керемет, маған ұнады. Барлықтарыңызды осындай кешке шақырамын. Өте керемет өтіп жатыр. Барлық қыз келіншектерге ұнап жатыр. Ретро стильде келу керек. Әр аптаның бейсенбі күндері би билеп, настроениелерін көтеріп кетсе болады.